Девятому передайте заявку, а вай 93. Волна 9 волна. Волна 9 волна. Волна 9 волне. Абай-93 заявку примите, Абай-93. Көкшетау су арнасы мемлекеттік коммуналдық мекемесі қызметкерлері үшін толық жұмыс күні сақталған. Бәрі қалыпша. Кезекше рапат болған жерден келіп түскен хабарламаларға жауап береді. Жұмысшы топ аталған мекен жайға барып мәселені шешеді. Көкшетау су арнасы работает в штатном режиме. Көкшетау су арнасы осы күндері штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Күн сайын түрлі апаттар, жарылыстар болып жатады. Барлық жағдайда дер кезінде әрекет етудеміз. Жұмыс әдеттегідей қызу. Қала тұрғындарын сумен тоқтаусыз қамтып жатырмыз. Все поступающие заявки, которые в настоящее время... Күн сайын бізге шамамен 20 өтініш келіп түседі. Барлығын қарастырып, тиісті шаралар қолданамыз. Тұрғындар тарапынан шағымдар жоқ. Көкше тазалық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі үшінде жұмыстың қызған шағы осы. Күн сайын қала көшелерін қардан тазалауға шамамен 6 бригада шығады екен. Олар таңның атысынан түн жарымына дейін жұмыста. Өткен апта боран болып өте көп мөлшерде қар жауды. Осы күндері біз орталық көшелерді тазалап жатырмыз. Бұл көлік көп жүретін Назарбаев даңғылы, Абай және Шоқан Уәлиханов көшелері, содан кейін Абдуллин және басқа көшелерге шығамыз. Ал қалалықтардың үйлеріндегі жылу қашанда Көкшетау жылу серіктестігі қызметкерлерінің жіті бақылауында. Онда қажетті ағымдағы жұмыстар жүріп жатыр. Жанар жағармай қоры да жеткілікті. Это центральный цех наш, который дает тепло в город. Бұл қалаға жылу тарататын орталық цех. Қазір штаттық режимде жұмыс істеп жатырмыз. Жанар жағармай жеткілікті. Алдағы 1,5 айға жететін қорымыз бар. Қондырғыларда үздіксіз жұмыс істеп тұр. Маусымның аяғына дейін барлығы жақсы болады деген ойдамыз. До конца сезона будет все нормально. Фариза Сылбекова, Иван Однорог, Дархан Мүжібаев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.